Тоқтауым керек. Мен мақтаман. Ха-ха-ха. Олар мені көріп қалмау керек. Ы? Тығылып жүруім керек. Олардан көрінбеуім керек. Ы? Ы? А? А, кетейін. А? Дұрыстап ұстасай. А? Газет дұрыстап ұстасай деймін. А, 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 ұстама. Рахмет. Кет. Уф, ұсталып қала жаздадым. Мен апа болып жүрсем, олар мені байқамайды ғой. Банк. Ха-ха-ха. Біз бәлкім не моншақтар алуымыз керек. Сатып алу керек. Міне алдым, банктен ақша алдым. Ха-ха-ха. Банкоматтан ақша алдым. Чың. А? А, а, мен апа. Жүр, жүр. Жүр, апа жіберейін. Тоқта. Рахмет, балам. Кеттім. Уф, ұсталып қала жаздадым. Беш, ала берші киімдеріңді. Ха, мен мына ішіне кірсем не істеймін? Менің бойыммен бірдей ғой мынау. А, мына моншақты алайық, бұл күшті. Иә, иә. А. Тың, тың, таң, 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 таң. А? Хат салатын жәшік жүгір, секіріп жүр ма? А? Бұл не? Ха, шықтың ба? Не, алып шықтым. Міне. Ха-ха-ха, е, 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 е. Ха, ха-ха-ха. О? Хат салатын жәшік. Жаңа хатымды салайын. Уф, ұсталып қала жаздадым тағы. О, міне суреттер. Бұны қалай? Ха, сен. Ол банкқа барды. Осы жерге барды. Ха-ха-ха. Бұны көрді. Моншағы. Алтын. А, Олар бір жерді ұрлап бара жатыр ма? А? Ай, мен оны түсіріп алуым керек. Кетті ма? Не болып кетті? Шап, кеттік. Олар артына ұстап алды. Бәрін полицияға көрсетуім керек. Тезірек, тезірек жүр. Жүр тез. Болу керек. Полицияға кел. А, полиция ағай, полиция ағай. Офицер, мынаны қараңыздар, мынаны қараңыздар. О, мынау сенсің ғой. А, ол емес, ол емес, мынаны қара. Мынаны қара. Банктен ақша алды. О, сосын. Мынаны қара, ол әшекейлер алды. Сосын. Мына әжені ұрлады. Ол әжені ұрлады. Адамды ұрлай ма? Міне сол олар мына жаққа кетіп бара жатыр, қара. О, тезірек. О, жүріңдер, болыңдар. О, туған күн күшті өтетін сияқты. Тезірек. А, не болды? Қандай сыйлық? Жүріңдер, балалар. Ұстауымыз керек, тезірек. Кір, кіріңдер. О, көзіңді аша. Е, менің туған күнім ғой. Я, бәрің ұмытпапсыңдар ғой. Мен саған сыйлық. О, керемет моншақ. Саған. О, Рахмет бәріңе, рахмет. Рахмет. Тоқтаңдар, қолдарың көтеріңдер. А, а, сендер әжені ұрладыңдар. Біз әже ұрлаған жоқпыз. Бұл біздің әжеміз. Туған күн болып жатыр ғой бүгін. Oh, no, no, no. Сен неге бізге өтірік айтасың? Менде бір қағаз бар. Мәңіз туған күніңізбен. О. Рахмет. Ехеу. Ә? Ей, сен неге бізді алдайсың? Білмей қалдым. Осымен, достар, видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар. Лайк басып, каналға тіркеліп отқандарыңызға рахмет.